Қос теңсіздіктерді шешу. Мысалы, x 7-ден артық және 12-ден кем теңсіздігін қарастырамыз. Қос теңсіздік дегеніміз бір жолға жазылған екі теңсіздік. Алдымен бірінші теңсіздік. x 7-ден артық. Демек, x-тің шешімі кез келген 7-ден үлкен сандар бола алады. Ал екінші теңсіздік 12-ден кем сандар. Яғни 12-ден кейінгі 1-ге дейінгі кез келген сан x-тің шешімі бола алады. Енді x-тің ортақ шешімін табамыз. Бұл үшін дөңгелектің сол жақ бөлігіне x-тан үлкен кез келген санды жаза аламыз. Дөңгелектің оң жақ бөлігіне 12-ден 1-ге дейінгі 12-ден кем сандарды жазамыз. Және осы екі теңсіздікке де тиісті сандарды қарастырамыз. Яғни олар 10 және 9. Демек, x-тің шешімі 9 және 10.